трансляцияны тамашалайтын біз сала мамандары, бапкерлер, спортшылар мен дәл осы жылжымалы студиямыздағы сұхбаттарымызды жалғастырайық. Және сіздермен бірге финалды біз Елдос Архатұлы Жұмақановпен жалғастырамыз. Азия чемпионатының төрт дүркін жүлдегері, Мастерс, Гранд Слэм, Гран-при турнирлерінің жүлдегері, бүгінгі таңда Қазақстанның ерлер құрама командасының жаттықтырушысы Елдос Архатұлы сізбен бірге сұхбаттасудың орайы келіп тұр екен. Енді алғашқы сауал, жалпы жігіттердің бүгінгі жарыс күніндегі аяқ алысына қандай баға бересіз? Ассаламу алейкум, құрметті спортшылар, қауым. Өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай, қазіргі Қазақстан дзюдосы жақсы қарқынмен дамып келе жатыр. Міне, өздеріңіз жаңа ғана байқағандарыңыздай, жас буын алға жақсы қадаммен, жақсы нәтижелермен келе жатыр. Осының алдында өткен белдесуде 2006 жылғы Біржан қарағандылық палуан өзінің ересектер арасында тұңғыш медалін иеленіп ұлттық құрамаға бір табан басып отыр. Ендеше көріп отырмыз, жалпы сіздерге айтылған бұл мәлімет бірнеше рет қайталанған болатын, естеріңізге сала кетейік. Ел үздіктері Азия ойындарында жүлденшілеген спортшылардың біраз бөлігі қазір бұл бәсеге қатыспайды, ал жастар құрамасы Ташкентте өтетін жасөспірімдер мен жастар арасындағы Азия чемпионатына дайындалуда, дәл осы бәсекеге бас назар аударылған. Енді қазір біздің назарымызда өнер көрсетіп жатқан Айдар Арапов, Түркістан облысы мен Абай облысының спортшысы Ермахан Ануарбеков. Енді бұл жерде зер салдық, Елдос Архатұлы кей салмақ дәрежесінде, мысалы Есмигүл Куилова Азия ойындарында жүлдегершілерді кеше өнер көрсетті, алтыннан алқа тағынды. Сол сияқты Камила Белқаш сынды және ерлер құрамасының бірнеше өкілін байқап қалдық. Бұл жерде спортшыларға жәнегі бұл чемпионат қатысу қатыспау мәселесі қалай шешілді? Бұл жерде әрине біз жақта байқағандарыңыздай көп спортшылар қатыса алмай жатыр. Енді әркімнің әрқалай себептері мен кейбір палуандарымыз жарақатына байланысты. Мысалы Мағжан Шамшединге келетін болсақ, 60 килограммда ол палуанымыз кеше Абу-Дабида өткен үлкен долыға турнирында жарақат алып қалған тізесінен. Сол себепті осы ел біріншілігіне қатыса алмай жіберіп отыр. Енді басқа да салмақтарға да айта кетер болсақ, осы 90 килограммға тоқтасақ, бұл жерде өздеріңіз білесіздер, Азия ойындарының чемпионы Дидар Хамза спортшымыз өз мансабымен аяқтап дзюдода қоштасқан болатын. Басқа да спортшыларымыз енді алдағы Токиода өтетін үлкен дулығаға дайындығын жалғастыруда кішкене жарақаттары бар. Кейбіреулерін осы Азия ойындарынан кейін бастан әлемі дейді ғой, сол дайындықтан кейін кішкене бір себептермен жіберген өздерінің мүмкіндіктері бар. Енді оның бәрі бұл жерде келісе келе, ақылдаса келе ұлттық құрама бас бапкері бар. Өздеріңіз білесіздер, шетелдік бізде мамандар келген, кеңесшілер Франция елінен келіп отырған. Сол кісілердің ақыл кеңесімен біз кейбір спортшыларды осында ел біріншілігін жіберуді солай шештік қабылдап. Біз үшін де жаңалық болып отыр. Дидар Хамза сонда кимононы шеге ілді ғой, қай кезеңде бұл шешімді қабылдады? Ол осы соңғы Азия ойындарынан кейін қатысқаннан кейін өзінің мансабын аяқтайын деп, енді өзінің бапкері бар, жеке бапкері бар, ұлттық құрама бапкерлерімен келісе отырған шешім. Енді әрине әр спортшы шешімді өзі қабылдайды ғой біріншіден. Ендеше белдесуге қайтып оралса, қазір бізде челлендж, бейне қайталау және екі спортшы бұл ұпайдан үмітті сияқты, қазір бейне қайталауға зер салайықшы. Өйткені шабуылды бірінші болып ұйымдастырған, зер салыңыздар, көк кимонодағы спортшы ақ кимонодағы спортшының жауырына тиді, артынша белден қапсырақ шақтап ақ кимонодағы спортшы Айдар Арапов әдіс қарсы әдіс жасаған. Өз ойыңызша бұл жерде ұпай кімге тиесілі? Бұл жерде әрине түркістандық палуан Арапов Айдарға береді деп ойлаймыз. Енді мамандар көрініп отыр, бұл жерде қарсы әдіс қолданды.